Ассалаумағалейкум қазақ елі. Елге танымал уағыз айтатын ұстаздар және имамдар. Сіздер неге билік басында отырып, халықты қанау күнә, штрафтың астына тығып тастау күнә, 13 бірдей адам жабылып, нақақ адамды өлтіру күнә, және де сол қылмысты жасырып, ары бері бұлтақтатып, бармақ қасты, көз қысты әрекеттер жасау, полиция қызметкерлері және билік басында басқа да өкілдер, олардың үлкен күнә, өздерінің Алланың берген билігін асыра пайдаланып, әлсіздерге зұлымдық жасау, ол күнә деп неге айтпайсыздар? Коррупция, сыбайлас жемқорлық, мұның барлығы күнә. Билікке келдіңдер ме, адал басқарыңдар, басқара алмасаңдар кетіңдер. Бұл үшін үлкен Алланың азабы бар. Сендерге біз ескерту міндет, біз ескертіп жатырмыз деп неге халықпен бірге екендіктеріңіз арасында білдірмейсіздер? Біз сіздерді, мен өз басым, жеке басым сіздерді сыйлайын, тыңдайын. Айтқандарыңызды амал етуге тырысамыз, шамамыздың келгенінше, Алланың нәсіп еткен деңгейінде. Бірақ дегенмен де көп жағдайда өздеріңіздің айтқан сөздеріңіз бен істеріңіз бірге шығып атпағандықтан, бір жерден болып атпағандықтан, халық сіздерден бастапқы уақытта осыдан бірнеше жыл бұрынғыдан қарағанда қазір әлдеқайда сіздерге деген халықтың сенімі кетті. Тіпті қазір арттарыңыздан ерген жастардың өзі сіздерді сыйлаудан қалып жатыр. Егер ары қарай ислам дінінің дамығанын қаласаңыздар, адамзаттың тәрбиелі, саналы, дұрыс өмір сүруіне өздеріңіздің бір үлестеріңізді қосқанын қаласаңыздар, халықпен бірге болыңыздар. Сіздерге өздеріңіз енді ақырет үшін жүрген адамсыздар ғой, ақыреттің азығын жинап жүрген адамсыздар. Сіздерге ақша, дүние, мүлік, байлық, атақ сіздерге қызық болмау керек. Бұның бәрі қызық емес деп өздеріңіз айтасыздар. Сіздерге халықтың арасында болу керек. Сіздер неғұрлым халыққа жақын болсаңыздар, халықтың толқып жатқан, халықтың талқылап жатқан мәселесіне бір өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіріп жүрсеңіздер, сіздердің арттарыңыздан еретін адамдар көп болады. Қазіргі таңда өздеріңіздің абыройларыңызды өздеріңіз төгіп жатсыздар. Сын түзелмей, мін түзелмейді. Мен ешқандай атеист емеспін, ешқандай ислам дініне қарама қарсы адам емеспін. Сіздерге ислам дініне емес, сол ислам дініне қызмет етіп жүрген өзіміздің елдің ұстаздарына бұл үндеу деп қабылдасаңыздар болады. Оны сіздер қалай қабылдайсыздар? Өздеріңіздің саналарыңызға. Бірақ сіздердің соңғы уақыттағы неге жаңағы билік басындағыларға сын айтпайсыздар, уағыз айтпайсыздар? Неге жаңағы неше түрлі болып жатқан әлеуметтік мәселелер бар, соларды неге сіздер қозғамайсыздар? Сіздер халықтың алдында жүрген адам болғандықтан, халықтың мұң-мұқтажын өздеріңіздің публикацияларыңыз, өздеріңіздің аудиторияларыңыз көп болғандықтан арасында уағыздарыңызға қосып, айтып, пікірлеріңізді білдіру керексіздер. Өйткені сіздер халықтың алдында жүрсіздер. Халықтың алдында жүрген адамның өзінің міндеті болады. Ешкімнің ішкен жегені, жаңағы билегені, ойнағаны ол ешкімге керек емес. Бір саналы сөз айтсаңыздар, сол саналы сөздің артынан бір адам еретін болса, ол өздеріңізге сауап. Сондықтан осыдан кейін алдағы уақытта иншалла сіздердің де белсенді жаңа халықтың тарапында екендіктеріңізді көрсететіндеріңізге мен өз басым сенемін, үміт артамын. Аманшылық болсын. Ұстаздар, мен сіздерді сыйлаймын, жақсы көремін, тыңдаймын. Бірақ соңғы уақытта маған танымап жүрген достар.